Қазақстандық астрологтың болжамынша тамыз ауыр ай болғалы тұр. Саяси және әлеуметтік жағдайлар шиеленіседі. Ирина Абдраимова тамыз айының басты астрологиялық оқиғаларына тоқталған болатын. Оның айтуынша, осы айда біраз елде саяси және әлеуметтік жағдайлар шиеленісіп кетеді. Билік өз күшімен халықты басуға тырысқан сайын, олардың наразылығы күшейе түседі. Көшеге митингке шығу жиілейді. Әлемдік тұрақсыздықтың соңы ашық әскери агрессияға кеп соғуы мүмкін. Көптеген елдерде жаппай тәртіпсіздіктер, ереуілдер орын алады. Заң шығару билігіне қатысты түйткілдер туындайды. Билік қарсыласты тоқтату үшін қатаң әдіс-тәсілдер қолданады, бірақ мұның арты жақсылыққа апармайды. Мемлекет басшылары күш құрылымдарын күшейту шараларын қолға алуы мүмкін деп болжады қазақстандық астролог. Сонымен қатар оның болжамынша қылмыстың саны көбейеді, табиғи апаттар орын алады, алапат өрт болуы мүмкін. Тамыздың соңында мұнай бағасы аздап көтерілуде ықтимал, бірақ жалпы экономикалық жағдай одан әрі нашарлай түседі. Кредитте төлеу қиындайды. Астрологтың айтуынша, осы айда транссатурндық планеталар ретроградты қозғалыста болады. Сатурн мен Юпитер де олардың қатарына кіреді. Әлеуметтік планеталардың кері қарай қозғалуы бизнес салаларында проблемаларға кеп соғуы мүмкін деп ескертті маман. Бұл айда кәсібін кеңейту үшін кредит алғысы келетін немесе инвестор тартуды жоспарлап жүрген азаматтарға күте тұруға кеңес беремін. Осы кезеңде банктен несие алған адамдар оны уақытында төлей алмай қиналады. Қазір таң дүниені қолға алудың қажеті жоқ, ең дұрысы тексерілген амалдармен жүру деді Абдраимова. Сонымен қатар тамыз айы ұзақ мерзімді келісімдер жасасу үшін де қолайсыз ай екенін ескертті. Айтуынша осы айда жергілікті олигархтардың қаржылық заң бұзушылықтары бүкіл жұртқа жария болуы мүмкін. Капиталын шетелге шығарған байлардың шоттары бұғатталуы да ғажап емес деді. Адамдар дау жанжалға бейім болады. Абдраимова тамыздың басында адамдардың жұмысқа деген ынтасының артатынын айтты. Сондай-ақ, олар атақ құмарлыққа, өктемдікке ұмтылады. Дау жанжалға бейім болады дейді. Бірінші және үшінші тамыз аралығында белсенділік, ашушаңдық, дау жанжалға бейімділіктің уақыты болады. Жол апаттары жиілеп кетуі мүмкін. Адамдар арасындағы қарым-қатынастарға сыза түседі деп ескертті астролог. Астролог 1 мен 5 тамыз аралығында бір мезетте бірнеше шаруаны бастамауға кеңес берді. Мүмкіндіктеріңізді асыра бағалап, опық жеп қалуыңыз да мүмкін. Менмендік, асығыс шешім қабылдау, бәсекелестік сізді қателіктер мен дау жанжалдарға ұрындырады. Білім жүйесін толығымен онлайнға көшіру мәселесі көтеріледі. Бұл балалардың денсаулығы мен психикасына кері әсерін тигізуі мүмкін дейді астролог. Ал 5 тамыздан ақыл ой жұмысы күшейеді. 8 тамыздан берік отбасын құруға құлшыныс оянады. Кейде соқ кездесу баянды махаббатқа ұласуы мүмкін. 9-10 тамыз күндері жұмыста келеңсіз жайттар, қызметкерлер жұмыстан шығарылуы немесе қысқартылуы да мүмкін. Келісімдер бұзылып, кездесулер мен сапарлар кейінге қалады деп болжануда. Жер үсті және әуе көлік аппаратының желуіне байланысты жолға шықпаған абзал дейді. Тамыз ауыр ай, 12 мен 18 тамыз аралығында халық бас көтеруі мүмкін. Сол себепті кісі көп жүретін жерлерге бармауға кеңес береміз. Зардап шегуіңіз де ғажап емес. Бұл күндері қатыгездікпен, арсыздықпен бетпе-бет келесіз. Фанатиктер, экстремистер мен террористер, адам зорлайтындар белсенді іс-қимылға көшеді. Күш құрылымдар мен қақтығыстар орын алуы мүмкін деп бөлісті өз болжамымен Абдраимова. Десе де айтуынша, осы аралық қызықты, шығармашылық әрі интеллектуалды кездесулер мен әңгімелесулер үшін өте сәтті уақыт болады. Романтикалық кездесулер мен достар кешін ұйымдастыруға жақсы. Ал 19 тамызда іскерлік кездесу өткізіп, құжаттарды реттеуге және жаңа келісімдер бекітуге болады. Астролог 24-25 және 29-30 тамыз күндері ақшаны босқа шашпауға кеңес берді. Жарандылық мерзімі 1 немесе одан да көп жылды құрайтын азық-түлік тауарларын сатып ала беріңіз. Бұлай ауыр болғалы тұр. Тамыз ғана емес, жалпы күз мезгілі азаматтарға оңай соқпады дейді астролог маман. Құрметті көрермендер, бұл астролог маманның болжамы ғана. Сену сенбеу өз еріктеріңізде, ал біз алдағы күндердің тек жақсылықтарға толы болатынына сенімдіміз және үміттенеміз. Барлықтарыңызға денсаулық, молшылық, табыстар тілеймін. Назарларыңызға мың алғыс. Достар,
Біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.